Шымкентте орта арнаулы білім мекемелерінде оқытушылардың жалған дипломдармен жұмыс жасау фактілері анықталды. Осындай жеті дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу-тексеру басталған. Сондай-ақ тексеру барысында студенттердің білім туралы заңнама, санитарлық нормалар мен бірқатар заң бұзушылықтарға жол бергендігі де белгілі болды. Бұл туралы білім бағдарламаларының орындалуына тексеру жүргізген қалалық прокуратура өкілдері мәлімдеді. Мәселен, индустриалды техникалық колледжінде өндірістік оқыту шебері жалған дипломмен жұмыс істеп келген. Ал номер 4-ші мемлекеттік кәсіптік колледжде 39 миллион теңгеге мемлекеттік сатып алу заңнамасының бұзылуы дерегі анықталды. Осы себепті колледж директоры қомақты айыппұл арқалап әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Колледждердегі мемлекеттік тапсырысқа бөлінген бюджет қаржысының тиімді жұмсалуы да тексерілген. Прокурорлардың араласуымен Мираж және музыкалық колледжде 586 студенттің жолақысына төленбей жүрген 2,5 миллион теңге қайтарылған. Жалған дипломмен жұмыс істеудің 7 дерегі анықталды. Аталған деректер бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды қазіргі таңда. Осы тексеру нәтижесімен 11 прокурор қадағалау актілері енгізілді. Осы прокурор қадағалау актілері нәтижесінде 1,5 мың оқушыға 7 миллионнан астам қаржы өтелді. Одан бөлек заңбұзушыларға жол берген 35 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды және 6 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның бәрі айыппұл, 360 мың теңгеден астам айыппұл салынды.